харам істерді істеуге алла тағаладан жәрдем сұрау болмайды мысалы ә алла тағала мен зина жас, жас, жасайын деп едім маған бір әйел тауып берші деген сияқты сталада мысалы немесе ие ә, алла жаңағыдай бір харам бір арақ ішейіші деген сияқты немесе банк тонайыншы мен банк тонауға бір мүмкіндік берші деген сияқты ғой енді бір кинодан көріп алғансың ғой неше түрлі банк тонайтынын соның бір керемет тонағың келіп сөйтіп сұрау ондай харам нәрселерболад о болмайды ғой шектен шығушылық дұғада сол сияқылды сол сияқылды харам нәрселерді харам айналысып жүрген нәрселерге сол харам айналысып жүрген адамдар үшін де дұға етуге болмайды <мес> мысалы кейбіреулер айта кететін нәрсе ufc көреді мысалы төблесіп жүрген иә жаңағы жекпе жекпен ол харам нәрсе ол шариғатта ол біреудің бетін біреудін ұруға болмайды ол ақиқат нәрсе харам екен оларда ол жерде әурет ашық біріншіден ол жерде жалаңаш қатындар жүреді мысалы оның барлықы көз аш жасалып жатыр да ана жерде сонымен қатар ана жерде қан жауса бір бірін ұрады беттен ұрады ол енді таза харам дүние ал енді сол үшін мысалы ана жерде хабибке дұға қылып жатсаң да мысалы да хабиб пен жаңағы кім еді макгрегор Мак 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 ма сол екеуі шыққан кезде хабибке дұға қылып жаңағы е алла тағала хабибке жеңіс берсін деп ол дұрыс емес нәрсе ондай нәрседі жасау ол сөйткені сен харам нәрселерге болысып дұға етіп жатсың міне осындай нәрселердің барлығынан аулақ болу керек екен бұл енді